Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жұмыс берушілер мен азаматтардың денсаулығын қадағалауға бағытталған саясат. Пайдасы зор деген пайым бар. Айталық алдымен медициналық қызмет сапалы әрі қол жетімді болады. Екіншіден емдеу мекемелерінің арасында бәсекелестік арта түседі. Жүйеде медициналық қызмет пакеттерінің екі түрі ұсынылған. Жалпы мұны біреу білсе, басқалар бейхабар. Осы орайда арнайы сауалнама жүргізілген еді. Халықтың пікірін Қорған Төреқожа біліп қайтты. Қаланың орталығына шықтық. Сұрағымыз, сіз міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жайында естіп едіңіз. Халықтың пікірін білейік. Қайырлы күн. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жайында естіп едіңіз? Иә, естідік. Ол бағдарлама негізі 2018 жылдан бастап жұмыс істеу керек болған. Бірақ халықтың дайындығын ескере отырып, ол 2020 жылға қалдырған тұғын. Бірақ әлі емханалар, ауруханалар ол бағдарлама бойынша жұмыс істеп жатқан жоқ қазір. Жалақыдан қанша пайызды аударады? Бір пайыз. Ол жыл сайын негізі не бойынша, программасы бойынша қымбаттап отыратын. 2018-де 1% деді ма, ұмытып қалдым. Или солай 2%, солай жоғарылап кете береді. Қайырлы күн. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жайында естіп едіңіз. Бұл жүйеге жүгініп көрдіңіз бе жалпы? Жалпы я жүгініп көрдім. Мен өзім шетелдік компанияда жұмыс істеймін. Сондықтан бұл міндетті медициналық сақтандыру бізде біраз жылдан бері бар. Жалпы бұл Қазақстанға енбей тұрып бізде бұл. Енді мен білмеймін қанша процент аударатын. Қайырлы күн. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жайында естіп едіңіз? Естігем негізі. Бізде жұмыста 1-2% аударады дейді, бірақ өзім жүгініп көрген емеспін. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жайында естіп едіңіз және бұған жүгіндіңіз бе? Әрине естідік. Қазақстан Республикасында ол енгізілген, қолданамыз да. Өзімді қолданам. Тиімді деп ойлаймын. Өйткені ол енді әлеуметтік мәселе ол халқымыздың ең бірінші мәселелерінің бірі болып саналады ғой, сондықтан маңызды деп санаймын.